Сәлеметсіздер ма, достар? Маған осындай хат келді. Здравствуйте, я представляю онлайн-казино, и наше агентство хотел бы купить у вас рекламный ролик на YouTube для его продвижения. Скажите, пожалуйста, вы согласны сотрудничать по надо? Я не рекламодатель, реклама беруші. Әрине, мен қуанып кеттім бірінші. Реклама беруші, о, менің каналыма реклама жасатқысы келетін болар. Ага, деп. Қарасам, казино жарнама жасау керек екен. О, ондай компанияларда ақша көп болады ғой. Көрінші, қанша маған ұсынады екен дедім. Енді өтірік алдамай-ақ қояйын. Мен жасамаймын ғой әрине. 250 мың дедім. Өтірік келсем екен әрине. Менің видеоларым просмотры 500. Әрі көп болса 2000 ғой. 250 мың дедім. Міне, осылай жазып отыр. Очень дорого у вас подписчиков, даже я не менде 90 подписчик, 100 мыңға жеткен жоқ, просмотр қарап отырған жоқ, сондықтан готовы предложить 50-60 тысяч тенге за одно видео. Бірақ видеосын мен 60 мың тенге заработать өзім мүмкін. Ей, мен YouTube-та дөкен бүкіл 5 жыл 6 жыл YouTube-та жұмыс жасап келатырмын. Мен бүкіл заработкім білесіздер ма қанша екенін? 20 мыңға жетпейді. Ал бұл жерде бірақ видеоға маған 60 мың беруге дайын. Достар. Яғни маған ұсыныс жасау керек. Яғни маған сіздерді ойнату керек. Типа осындай сайт бар, казино деген. Сол казиноға ойнатсаңыздар осыншама ұтасыздар. Мен ана примерді, ана видеоны қарасын деді қалай жарнама жасау керек. Типа мен казино ойнағандай болам. И типа мен алдау керекпін. Достар, мен мына казиноны ойнап көрдім. 60-70 жаңағыдай 150 мың 200-500 мың тоғады деген сияқты. Мен қалай өтірік алдаймын, достар? Өзім ойнап көрмеген нәрсемді сіздерге ойнап көрдім деп өтірік, яғни сіздерді алдау керекпін. Сосын оның ар жағы не болады? Алла көріп тұр ғой. Сосын оның последствиесі, яғни ар жағы жаман болып кетеді ғой. Мысалы мен ұсынам, оны 2000 адам көреді, соның бір адам ойнап көреді, одан кейін ұтылып бастайды. Одан кейін ол көптеген ақшаларын салып бастайды, машинасын сатады, сөйтіп-сөйтіп өмір күйзеліске ұшырады. Кім себепші болады? Мен себепші болам. Себепші болам. Яғни оның қайғысына. Сондықтан оның ар жағын ойлай тұра, мен бұндай қарамды әрине жарнама жасамаймын. Достар, мен Алланың алдына жауап беремін, мен ондай қарама бара алмаймын. Сондықтан мен 70 мың, 60 мыңнан әрине, извините, нет дедім. Яғни кешірім сұрадым, жоқ дедім. Әр ондайға жарнама жасай алмаймын. Әрине мен басқа нәрсені жарнама жасай алам. Кез келген нәрсені. Бірақ казино оның ар жағы харам. Мен харам жолға тартпаймын мен сіздерді. Алланың алдына ерте мен жауап беремін осы үшін. Менде күнәларым жетеді. Бәрімізде күнә бар. Мен тағы да осылай әдейі күнә жасамаймын мен. Кезінде осы пазл каналына да 1xbet деген букмекерлік кеңсе, яғни компания ұсынған осылай, бірақ видеоларыңызға осылай біздің жарнамаңызды енгізсеңіз сіздерге 70-80 береміз деген. Олар жоқ деген ондай харам затқа. Ойлап қараңыздаршы, ема ішіме таң қалып қалдым, ема мен болсам я дер едім деп. Бірақ есіме осылар түсіп кетті. Ертең мыналардың көздеріне мен қалай қараймын? Сондай казиноны жарнама жасағаннан кейін бұлар маған айтады ғой, асеке, сен че там не істеп жатырсың, анау не жарнама дейді. Сонымен беттеріне не айтамын? Ақша керек болды деймін ба? Ақша бәрімізге де керек. Олай ақша тапқан құрсын әрине дейді ғой. Сол сияқты, достар, мен ар жағында ойлаймын, беттеріне қарауға ұялып қаламын ертең. Сондықтан маған ол 60 мың теңге ол бір ақ күнде жойылып кететін зат, былай қарасаңыз. Бірақ маған беттеріне, ол өмір бақи ол беттерінен маған сосын қарамай кетеді мен маған. Яғни менімен сөйлеспейді де қалуы мүмкін сосыдан кейін. Сондықтан мен олай болғым келмейді. Достар, шыны керек маған қазір ауадай ақша қажет. Себебі енді ақша кімге қажет емес, қай уақытта қажет емес, әркімге ақша керек. Бірақ соған қарамастан мен қазір казино, мен қайта айтпай ақ қояйын, сол казиноға біреуге неге керек, сіздер білесіздер уже мына не үшін мен жарнама жасамағаным. Яғни эмоцияда болдым, достар, кішкене дұрыс сөйлемей жатсам, білмеймін, біртүрлі. Сондықтан пазл канал арқасында және өзімді де күнәға батпайын деп мен извините нет дедім. Міне, болды, достар, бауырлар, болды. Осымен видеоны тәмамдағым келіп тұр. Рахмет қарағандарыңызға.